Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде тарихтан тағылым қабары, қабарымыздың қонағы Габит Қасанов Қайыржанұлы, филология ғылымдарының докторы, Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университетінің оқытушысы, ғалым, доцент. Біздің Габикеңмен екеуі әңгімеміз бұл да тарихшылармен қойып атқан сұхбаттай отарсыздандыру мәселесі. Қазақстанның, еліміздің сонау ғасырларда, сонау кезеңдерде отарлануы, оның зардабы. Осы орайда Габиттің зерттеп көзмайын тауысқан бір еңбегі бұл жер суаттар екен, топонимика. Жалпы біз білеміз, топонимика деген ономастиканың бір құрамдас бөлігі ғой. Жер суаттарын зерттейді, қайдан шықты, мағынасы, мәні деген сияқты. Бұл ғалым қайдан шықтысын? Қазақ қашаннан бермен қарай бар, содан бермен қарай бар ғой енді. Бірақ аты, жаңағы заты кейін қойылып, ғалымның бір бөліп өзі. Осы орайда біздің өңірдегі жер су атаулары сонау замандарда қалай аталды. Қазір тәуелсіздіктің келбетіне сай бір жердің, ауылдың атын береміз десе, соның таба алмай діңгелері құриды. Бер жағындағы тек 20-ші ғасырдағы аттар бар, әр жағы өшкен. Оның не картасын білмейді, қалай аталғанын білмейді. Жаңадан ат қояйын десе, тағы да 40 пышақ болып бір-бірімен сөйтіп жатады. Осы орайда біз тарихқа көз салсақ, және сіздердей ғалымдардың көзімен көз салсақ, нанымды болады, сенімді болады, және жол ашылады ғой. Бұл да біздің ел болуымызға, жаңа болашаққа, сеніммен қарауымызға үлкен сеп. Олай болса, сөз өзіңізде батыс топонимикасы деп атаймыз, қайтеміз. Жер су аты елдің қаты дейді. Қазақ жалпы кезген ол өзінің тұрғылықты жеріне ат қояды. Сол ат мәңгі бақи қалады елдің санасында. Бізде енді ғалымдарда жалпы 4 кезеңге бөледі. Бірінші түркілік қабат, көне түркілік қабат, сонау 5-10 ғасырлардан келе жатқан атаулар. Одан кейін алтын орда, яғни қыпшақ дәуірі, ол сол 10-15 ғасырларды қамтиды. Сосын 15-18 ғасырлар аралығы бұл қазақ хандығы кезеңі. Осы 18-ші ғасырдың 19-ші ғасырда отарлану басталды. Осы кезде отар, яғни колониалдық атаулар қалыптасқан. Одан кейін барып қысыл коммунизм келді. Сол кезде коммунистік атаулар. Одан кейін барып жаңа осы картада Столыпиннің реформасының аттары кездесті. Енді алғаш қара шекпендердің келуі, ол енді отарлануға жатады деп ойлаймын. Содан кейін барып тың игеруге аттар қаптап кетті. Сөйтіп қазақтың бұрынғы аттары желге ұшып, жоғалып, халық көшіріліп, содан жоғалды. Сол айналып келгенде қазір жердің аты қайда екенін білмейді. Бір жаққа барсаң Фиатфанова, бір жаққа барсаң Сербряков, бір жаққа барсаң Күрлазерный деген аттардан қалып. Бір аттарды біз алып, жаңадан қойып жатырмыз. Мысалы, Бәйтерек ауданы солай қойдық. Енді Зеленый ауданы, енді терек, ол да көк, жасыл дегендей. Арасын таппағасын. Бүлтүрлі қорымсыздау. Неге десең тілшілерге, неге десең түп тарихы жоқ. Жаңадан қойылған аты. Бірақ енді отарлау саясатында орыстар осылай қоя бастады. Патшалық Ресей солай. Сондықтан бізде онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Сондықтан бізде солай жасалмайды. Қарымта қайтару дейсің. Иә. Сол қалпына келтіру бізде жақсы жүріп жатыр. Орал қаласы алқам шүкір қалыпқа келіп қалды. Бірақ енді осы мәселені терең айналысқан біздің ұстазымыз Ұлдай Рысқалиқызы Ержанова, бұл кісі осы мәселерін барған өз еңбектерін ашып берді. Тереңірек зерттеп, көрсетіп, көптеген атаулар тауып, көзімайын тауысып. Енді бізге соңды қорытып, жетілдіру ғана қалды. Соңғы кезде осы мәселе бойынша кішкене ізденіп жүрмін. Себебі ғалым әртарапты болу керек. Сосын осы Бәйтерек ауданына ауысқаннан кейін басталды бұл жұмыс. Содан мен ойладым, негізі екінші бір түрткі болған, мына қазір шетелде жұмыс жасайды, 8 тіл білетін Нурлан Кенжақметов деген мықты ғалым бар. Ол кісі ескі карталар тауып, қазақтың атауларын қалпына келтіріп жүр. Мысалы, өткенде бір осында Оралға келген дәрісінде Нұрлан Кенжақметов бір мынадай ой айтты. Мысалы, мына жақ Бұқар жақ деп аталады, ал мына жақ сіз білесіз, әлгі қазақы жақта. Сонда айтады, ескі картада осы айналада Бұқан деген қала болған. біз ойлап жүрдік. Ана Бұқар жақты. Енді орыстың ғалымдарын оқып қарасақ, Рычковты, Жуковский, әлгі Петр Симон Паллас, олардың барлығы сол Бұқар деп ойлайды, Бұқарға. А негізі Ескарда да Бұқар деген қала тұр дейді. Бұл аранда біздің ұғымымыздағы Бұқар жақ дегенде шындайында Бұқар жақ сол бетте ме екен? Иә, сол бетте ғой негізі. Бірақ енді Бұқар деген қала осының Ақтөбе төңірегінде болған екен. Ол картасынан Нурлан Кенжақметов көріп тұр. Сондан атақты ғалым біздің университеттің мақтанышы Гаяз Валиевич Кушаев деген алтын адам тапқан ғалым жұмысшысы. Сол кісінің еңбегінде Саксин деген қала көрсеткен. Саксин деген, осы мына біздің батыс Қазақстан қазір Орал төңірегінде мына Дариян ауылы бар ғой. Сол Дариян төңірегінде тұр. Сонда мысалы біз Дариян деп қазақша ала беруіміз ғой. 11-ші ғасырда Ақтақты Махмұд Қашғари еңбек жазады ғой. Әлемде тұңғыш бірінші салыстырмалы сөздік. Бір тұңғыш лингвист. Осы кісінің еңбегінде карта дөңгелек күйінде берілген. Дөңгелек. Бір ғаламды төрт пішті берілген. Жер сияқты. Сонда кәдімгі Жапониядан бастап көрсетілген. Сосын Жайық өзені бар. Жайық өзенінің екі жағы сыңсыған қала. Керемет. Бірақ аттары жоқ. Аттар қалмаған, тек қалалардың орындары тұр да. Сол қалалардың орындары, сол атауларды әлі іздестіру керек деп ойлаймын. Бұл сонда көне түркілік қабаттан орта ғасырлық тарих. Орта ғасырлық тарих. Оны нүкте ретінде көрсетіп кеткен. Енді біздің қолымыз жетіп тұрған қазіргі енді қатқа түскен еңбектер тек 18-ші ғасырға. Сол 18-ші ғасырдан бастайтын болсақ, егер мысалы Рычковтың 1768 жылы шыққан кітабы бар, топография Оренбургская, то есть обстоятельное описание Оренбургской губернии деген кітабы бар, Санкт-Петербург қаласынан шыққан. Осы кітапта қазіргі Атырау, яғни Гурьев қалашығынан Орынборға дейін карта жасалған, сосын ауылдардың аты берілген. Осы ауылдарда бір ғаламат қызық жағдайды кездестірдім. Ол қандай? Ол Атыраудың қасында қазіргі мына Индер ауылы бар ғой. Сол Индербор ауылының қасында Кош-Шайы деген жер бар. Ол кәм форпост болып бекініс болған, онда зембелектер мен казак-орыстар 50 шақты адам тұрған деп жазады. Ол соған көзімен барған, өзімен көрген жаңа еңбегінде. Енді осы еңбекте неге Кош-Шайы деп аталды деп бір ойлап қойдым. Одан кейін осы картада екінші Кош-Шайы бар. Ол Кош-Шайы қай жер? Ол Оралдың қасында тұр. Оралдың қасында Шаған деген бірінші бекініс тұр. Оралдың қасында жап жақын жерде, ол енді Шаған өзенінің қасында тұрды. Мен қазір ойлаймын, бұл Шаған қазіргі осы әлгі Динамо көпірі сол айналада болған сияқты, негізінен Шаған құятын жерде. Екінші Кош-Шайы сол Шағаннан кейін тұр. Ал енді карта бойынша қарайтын болсақ, Орал қаласынан шамамен 22 шақырым жерде де көрсеткен Кош-Шайы. Енді сонда көріп отырық, неге Кош-Шайы деп атаған деп ойлап қалдым. Бірақ Рычков аржағын түсіндірмей кетеді. Енді әлгі орыстың патшайымы жылына 800 рубль тағайындап, атақты ғалым, неміс ғалымы Петр Симон Паллас шақырады. Петр Симон Паллас 159 еңбек жазған. Қазір орыстың аударылған тек қана үшеу. Ол өте мықты ғалым болған. Мысалы, қазақ даласына негізі келіп, алғаш орналасқанда сол қазақтың шекарасына келіп тоқтады, сол жерді қазір Палласовка деп аталады. Сонда ойлап қараңыздар, қанша жеріміз қалып қойды Ресей Федерациясы. Сол Палласовка қаласы қазір Ресей Федерациясына, ал сол жер қазақтың шекарасының шеті. Сол жерге келіп, ол алғаш өзінің қонысын тепкен, сол жерге орналасқан. Сосын бүркіт болса бүркіт, оны атып түсіреді, оны терісін сыпырады, оның суретін салады, кезген шөпті гербария жасайды. Ол өте қиын жұмыс. Соның барлығын жасап, қасында студенттер болған. Қайтып жаңа Алманияға, Германияға кетеді. Одан қайтадан отырып, анда анаң суретін салады. Ол кезде компьютер жоқ заман. Соның бәрін шығарады. Ойлап қораңыз. Қандай титандық жұмыс. Соның барлығын шығарып, 159 еңбек жазған. Оны орыстар аударылмай отыр. Әлімге. Орыс, неміс тілінен. Тек үшеу аударылған. Сонда бір қызығы, сол бір аударылған Петр Симон Палластың еңбегі былай деп аталады: «Путешествие по разным провинциям Российской империи». 1773 жылы Санкт-Петербург қаласына жарық көрген. Осы еңбекті соңынан осы Орал қаласындағы ел сүйетін, жер сүйетін орыс халқының өкілдері шығарды. Сол кітапты қарасақ, Кош-Шайы екі жерде берілмес, үш жерде берілді. Енді ол ең алғаш Уфаға келеді, Уфаға келіп, сосын барып Орынборға келеді, Орынбордан күймемен сапар шегеді ғой. Сол сапар шеккен кезде ең бірінші Кош-Шайық деген жерге келдім. Неге Кош-Шайық деп аталды деп сұрасам дейді, онда жайық екіге айырылады, екі жайық пайда болады екен дейді. Бірақ бұл жерде әлі қырғыз даласы басталған жоқ деп көрсетеді. Бірақ ол біздің даламыз. Ол дала Киндалинский деп есептейді. Кең дала деген сөз ғой енді. Ол Орынбордың қасы дейді. Енді біз Орынбор жақта әлі дұрыс экспедиция ұйымдастырып отқан жоқпыз. Былай қарасаң Киндалы сол жерде қалған шығар деп ойлаймын. Сол жерге үлкен бекініс салған екен дейді қазақ орыстар. Сол Киндалинский форпост деп аталады. Сол Киндалы форпостына келгенде Кош-Шайық дейді. Екіге айырылып үлкен жайық пайда болады. Жақсы. Екінші Орал қаласына келгеннен кейін жаңағы Рычковтың айтқан Кош-Шайығына келеді, Шағаннан кейін. Соған қалай келеді? Мен оқып шығайын. Кош-Шайский форпост дейді, построен при рукаве Яика Кош-Шайк, называемый за 12 верст выше форпоста, делает Яик большую кривизну к западу и разделен там островом деп береді. Сонда қазір біздер білеміз, жайық Курлазерный ауылына екі айырлатты, ортасына арал бар. Мені осы жерде, кішкене төмен қарай, Серебряковтың тұсына қарай айырлат. Сол жерде Кош-Шайықтен форпост тұрған. Сол форпост кәдімгі бекініс сияқты ғой. А мына Шағаннан кейін екінші үлкен сол. Сонда Серебряков ауылының аты өзінен шығып тұр. Яғни ол Кош-Шайық деген сөз. Енді сол Кош-Шайықты ойладым. Бұл енді тұра бере ме екен, әлі 100 жыл болды тұр, әлі қарайық. Қарасам Сырымбатырдың көтерілісіне байланысты әлгі Фатиманың әкесі атақты бай мүфти, соны Құсайына медресесін салдырады ұрпақтары. Мұхамеджан Құсайын Сырымбатырдың өкілі ысығыруынан шыққан Қаратау би Өмірзағұлымен келіссөз жүргізу үшін осы қазақ даласына келеді. Жалпы қазақ даласына келген осы кісі сосын әлгі Катенин деген генерал-губернатор дейді ғой, есет көтерген кезі басқа орыстар келмеген негізі. Соны айтып, сөз арасында айтып кеткен атқанды. Содан ол кісті бейдеп жазады. Журнал «Оренбургская муфтия» деген жазбасы бар. Сонда бейдеп жазады. 9-го по полуночи в 7 часов отправился обратный путь из Калмыковой и продолжил он через форпосты Антонов, Каленый, Сахарный, Каршинский, Мергенский, Сундаевский, Кожахарский, Бударин, Кош-Шайық. Сосын барып Чаганг деп жазады. Қараңыз, бұл Сырымбатырдың көтерілісі, яғни Емелка-Пугачевтің көтерілісінде Яик деген тыйым салынған. Бірақ Мұхамеджан Құсайынов Кош-Шайықты әлі қалдырған. Сонда ол еңбек 1809 жылы шыққан, сол еңбекте Кош-Шайық әлі тұр. Енді содан кейін 1803-1804 Гавердовскийді қарадық. Гавердовскийдің сапары сәтсіз болады. Гавердовский ол жағы жазбаған, неге ол Ақтөбе арқылы Бұқарға сапар шегеді. Содан кейін Левшиннің жазбаларын қарасақ, Левшиннің жазбаларында оның барлығы ірі-ірі атаулармен көрсетілгенде, кішкентайлар көрсетілген Левшин жалпы қазақ даласын түгел қамтуға тырысқан. Енді сөйтіп қарап отқанда 1838 жылы бір Жуковский деген шенеунік кітап шығарған. Кітабы былай деп аталады: «Краткое обозрение достопамятных событий Оренбургского края, расположенных хронологически по 1832 год». Чиновникам, состоящим при Оренбургском военном губернаторе по особым поручениям и Жуковский деген атпен Санкт-Петербург қаласынан Гречи баспасына 1838 жылы шығарады. Сонда үлкен карта жасайды. Және картаның аты сұмдық. Карта земли Уральская казачья войска деп Маңғыстау бәрін қамтып тастаған. Енді сол жерде қарасақ, жаңағы атау сол күйінде шығып тұр. Тек Шаған бір қызық оқиға. Уральск деп береді. Уральстаннен Курлазерский деп береді, Курлазерский. Яғни Курлазерский жатпайды Кош-Шайық. Сосын Чаганский деп береді, Чаганский Курлазердің ар жағында. Сосын барып форпост Кош-Уральский деп береді. Яғни ол қазіргі мына Балаған, солтүстік қарай кетіп қалған деп ойлаймын. Енді ана километраж есептеу шығарып отыр, бірақ осы Серебряков шаптың тұсы. Кош-Шайық. Бірақ ол жерде жайық екіге айырылмайды, жайық Серебряковтың тұсында айырылады. Соған қарағанда ол атау солай қалған болып тұр. Енді ана Яиктан құтылған, енді заң өзі орындайды патшаны, Кош-Уральский деп кеткен. Енді бірақ Курлазерный анжеде бөлек тұр. Яғни біз Курлазерныйды басқа шатпен қалдырып, қазақша бір атпен. Яғни Серебряков не шапыпты, Кош-Уральский деп атай аламыз. Енді Курлазерныйды Қырықкөл деп атасақ та болады, ол келіп тұр. Енді сонда көріп отырсыздар ғой, Серебряков пен шапыптың тұсы Кош-Уральскийді өзінен өзі келіп тұр. Енді біз Кош-Шайық деп аталарамыз. Бұрын қатын қалпына кетерміз. Енді бір қызық оқиға, осы Петр Симон Палласта, мен бір таңғалғаным, жаңағы бір Мерген деген жерге келген жазады. Сосын Мергенді егедеп сұрағанда, бұл жерде қалмақтардың шекарасы болған. Қалмақтардың шекарасы Жайық пен Еділдің ортасында болған екен. Сонда қалмақтар үлкен жерді алып жатқан. Сол Мерген қалмақтың батыр екен, соны Ыстаныр болған екен. Сол Мерген сол күйінде қалған. Және кім жазады? Мен дейді, осы Уфаға келдім дейді. Бір аламат ешқандай орыс жоқ. Орыс жоқ. Кім жазды? Мәскеуден шыққанның Петр Симон Паллас, орыс жоқ. Уфаға келіп башқұрттар. Одан кейін қалмақтар. Қалмақтардың барлығын күштеп жаңа шоқындырып жүріп жатқан жасады. Сонда сол жерде қалмақтар өте көп тұрады екен дейді. Қалмақтың қыздарының суретін, киіз үйлерінің суретін, өздерінің суретін барлығын Петр Симон Паллас жазады. Сол Ставрополь деген қала деп атаған дейді орыстар. Сол қалада тұр. Ол қаланы іздеп таптым, ол қала Тәләтте қаласы қазір. Тәләтте. Сонда ойлап қараңыздар, ана Мәскеуден бері қарай бір орыс жоқ. Қалай қарай жылжып отарлаған. Көрдіңіздер ме? Сосын қалмақтар енді бір нәрседен қаша бастайды. Ол неден қашады? Олар жаңа шоқындырудан қаша бастайды. Иә. Соны шоқындырудан қашқан кезде кімнің Петр Симон Палласынан басқа кімнің Жуковскийдің тағы да бір жазбасына көзім түсті. Жуковский жазады. Часть калмыков кочевала близ Оренбурга дейді. И первый раз исправляла служу с казаками в церкви. Бірінші шоқынып жатыр. Сол 19-дың басында. Сосын екі үлкен бастығы бар екен, енді оларша Нойон дейді. Аюша Тундат деген. Сол Аюша мен Тундат калмыцкие владельцы восприявали святую и решение дейді жаңа нені. Православты қабылдаған ол. Наименованный первый Петром, а второй Павлом Торговодским дейді. Сөйтіп, Аюшаны Петр жаңа Тундатты Тарғауыт Павел деп атаған. Енді мына сіздер білесіздер, қақастар барлығында орыстандырды ғой, орыстарда православ не қабылда орыстандырды ғой. Сонда көріп отырсыздар ғой. Қалмақтарды ең бірінші орыстандыру саясатын жасап бұрды, қазақтардан бұрды. Сосын бір ғаламаты, мен Элиста университетінде дәріс оқыдым, Басан Городовиков атындағы, қазір Қалмақ Республикасы, Ресей Федерациясында. Сонда мен біл таңғаларлығым, анда Мушаев деген ғалым бар, сосын ғылыми проректор бар, Вингий Алексеевич деген ғалым. Сол кісілер деген қазақ қандарын, жалпы қазақтар ілтипаттан атады. Сосын мен сұрадым, осы қалмақтар мен қазақтар арасында жауыздық бар көрінеді осындай деп. Атыраудың қазақтары осы қалмақ жеріне келсек бізге ештеңдей бермейді деп айтып жатқан талай естідім десем, айтады. Қалмақ пен қазақта сен сырттан айыра алмайсың дейді. Ол орыстың саясаты дейді. Сонда бір мынадай оқиға болған екен. Шаңды жорықты тарихшылар айтады, 1771 жылы көшеді. Соны айтты олар маған. Оның тарихын айтты. Ол қалай болған? Бұлар осы үлкен аралықты меңгеріп жатқан. Ол аралыққа ол сол кездерде келген кезде ол аралықтарда ол ноғайлармен тату-тәтті өмір сүрген екен. Сол ноғайларды суырып, қырып, ноғайлардың бәрі Иранға қарай қашады. Сол кезде қалмақтар айтады, ертең біз күл басымызға түседі, біздер түгел орыстанамыз. Сөйтіп мұңайып жүрген кезде оларда жаңа 18 жастан 17 жастан бір мақта үбіжі дейді, Убаши деген хан сайланады. Оларда да дала демократиясы, қазақтар сияқты ең мақта адамдар сайланады. Иә, монархия жоқ. Сонда жаңа Белгітүй деген кемеңгер шал болады, көмекшісі. Сол Белгітүй келіп түс көреді, түсін айтады. Біздер бәріміз крест тағып түгел орыстанады екенбіз. Сонда бізде тек қана бір-ақ жол бар, біз отанымызға, яғни баяғы жоңғар жеріне қайтып кетуіміз керек. Сосын соған дайындық жасайды. 10 шақты адам жиналып, үлкен майондар, қатаң құпия түрде. Еділдің екі жағында отыр олар. Бір жағы жаңа Жайыққа дейін келіп отыр. Сондықтан дайындаламыз деп 16 мен сол 70-тің арасында бүлгіл еркекті әскерге шақырады. 5 жылға. Ешқандай еркек қалмайды ауылда. Бәрі шекараға қояды. Дайындайды әскерге. Сосын бүкіл еркек малды бөліп алады. Сөйтіп дайындап, 1771 жылы 5 қаңтар күні көшеміз деп бәрі өделескен кезде орыстар сезбеу керек. Сонда келген кезде аналар Еділдің ар жағынан қайықпен өтіп келіп айтады, Еділ қатпай қалды, бірақ сендер қарамауға тиіссіңдер. Белгіт айтады, сендер көз қылып қаласыңдар бізде. Егер алай-былай біз анда жоғалып жатсақ, сендер де қаласыңдар. Ол да Құдайдың бұйрығы. Қазір сол айтқаны кет, қазір ана қалмақтар қалды ғой. Ана қалмақтар бар, бірақ Қытайларға жұтылып жатыр. Сосын сендер қалыңдар, сендер орыстар көзі, орыстар соның арқасында бұлар байқамай қалған. Сосын бұлар жайлап келіп, оның сында бұйрық шығарады, әрбір баланың басынан кем емес тас алып шығыңдар деп. Сол Жайыққа келеді, индерден төмен түсті, қазақта сөз бар, жердің аты бар, сол жер тілінемі жайық бойынық ба, тас кешу деп атырады. Сол жерге кеп, жаңағы, 100 мыңға тарта дейді, 200 мыңға тарта дейді, дәл цифр ешкім білмейді, біреулер 600 мың деп көрсетеді. Тасты лақтырған кезде бәлембай қалмақ, жайық екке бөлініп баған, қатпаған жайық. Содан өйтіп кетіп, бұлар моңғолдар, жалпы көшпелерді үлкен күні, ағыватқан өзенді бітеу, тоқтату, содан қайтып тасты жинаған. Бірақ күн салқыны төнеден жиналмаған ғой. Барынша жинап, содан келгенден кейін Нұралы хан басқарып отыр. Өздері сөйлегенде великий казахский хан Нұралы деп сөйлейді қалмақтың ғалымдары. Сол Нұралыға елші жібереді. Біз сіздерге келдік, олар көрші отыр. Сосын Нұралы оларды қонақ қылады. Әлгі соғыс болды деген бәрі өтірік екен. Сосын Нұралыдық бір өтініші бар. Мен сіздерге елші етіп жіберем. Қытайға біздер ант береміз Боғды ханына деп жаңа жылқы, әртүрлі сый-сияпат алып, бұлар елшілерді алып кетеді. Сосын Нұралының кісілері Абылайға хабарлайды. Абылай да келіп, елшілік қосады, сосын көмектеседі. Негізі келген кезде Абылайдың әскерлері айтқан бір тонақ көрсек қалай деп. Ана түнде от жағады әр қайсысы. Белгіте етеді, әрбір қалмақ жеке от жақсын деп. Сонда Абылай айтып дейді, ойбай, аспанда жұлдыз көп па, мына жерде қалмақ көп па деп. Сосын сол жерде кейбір жекелеген соғыстар болған. Міне Элистада үлкен мұражай бар екен. Сол мұражайда қай жерде соғыстар болған жазған. Сол ұлы жүздің батырларымен соғыс болған. Кішкене, жекпе-жекке шыққанда қырғыздың батырын өлтірген Обожер деген. Сонда қазақтың хандары біліптір ғой. Ол Қытаймен екі ортада буфер болатын. Сол 1770-де кеткеннен бері қазақ Қытаймен бетте-бет соғыспаған екен. Соғысқан тек қана қалмақ. Сол Обожер барып бүкіл қалмақты жинап алып, Қытайларды ысырып барғата. Ең сонда Қытайлар 25 жасында Обожерді өлтірген. Қазір Элистада үлкен алтыннан құйған керемет ескерткіштер Обожерге. Сол Обожер мықтыған болған. Сонда қалмақтардың бізде қалып қойған. Енді мен орыстардан қарасам, орыстар қуған екен. Мысалы, кім бейдеп жазады? Габердовский. До сего времени караван наш направлялся несколько правее того пути, по которому в 1771 году капитан Рычков шел с командой преследующих, бьющих из-за Волги калмыков. Орыстар қуған қалмақтар. Екі жерде де кездеседі. Жаңа 32-ші жылы шыққан Жуковскийдің кітабында гвардия капитан Дурнов по высочайшему повелению отрешил членов Ельцкой войсковой канцелярии, побудил их к уплате штрафа, сделан наряд казаков, сложил в Кизляр в погоню за калмыками, ушедший тогда из России, деп жазды. Сонда артынан қуып жетелмаған бірақ. Неге? Егер қазақтармен соғыс тоқтап қалады, соғыс болмаған, бұл дәлелдер көрсетеді. Олар қалмақтар тез жүріп отырған. Сосын белгіте айтқан ғой, Обожерге, сіз байқайсыз, жеңілге тұрып қой. Бізде ең кішкентай бала 5-те деген, ең кішкентай малдың жасы 5-те жылқы деген. Көрдіңіз бе? Бәрін бөліп тастады ғой. Сондықтан бала жоқ оларды. Сондықтан жеңіл кеткен. Бізге түсіндірді, жаңағы орыстық саясаты, қырды, соғысты, соғыстар болған. Бірақ жаңағы кейбір батырлар енді бұл олжаға кездескен. Бірақ бір қызығы зиярат еткен бұлар. Қазақтың батырларына, Обожерлер бәрі. Сосын кәдімгі мал төлеу отырған. Әр рулардан, сұлтандан өткенде өзің малын төлеу отырған. Енді бір қызығы осылардан қалған 5 қалмақ, жаңа Тасқалада қалмақ шабын, жаңа қалмай көп, солардан мерген, солардан қалған деп түсіндіреді. Біз одан қашпауымыз керек, яғни қазір қалмақтар болмаса да, біз ол жерлерді, біздің тарихымыз. Қазаққа қызмет етіп, қазақтың сөзі көптіп енді. Тарихшылар айтады осы. Қазаққа ең жақын қан қалмақтың қаны ғой деп. Жалпы қазақта да мақал бар екен. Базан батыр болса да қалмақтан қатын ал деген. Мысалы, атақты Дауғара Байбақтың ұранына айналған, соның балалары Дауғараның әйелі қалмақ болған. Оны Науқан молда өзін айтады ғой естелігінде. Бақытжан Қаратаевтар мысалы көп қойды. Содан кім бір атауларға Петр Симон Паллас түсіндіріп береді. Мысалы, Қарша деген жер бар. Қарша деген жер біз не екенін білмей жүрдік қой. Қарша деген қазақтың сөзі екен. Қарша деп жайық тасиды ғой. Жайық тасығаннан кейін ағаштар бәрі жолып, ағаштар қалатты, жайықтың жағасына қалады. Сосын жайық кеткенде олар қумайды. Сосын соны отынға пайдаланған. Енесей, үлкен ұлы ене, Ресейде өзенде бүкіл халық солай күн көреді. Сол ағаштар жер. Сол сынған ағашты қарша дейді екен. Сол қарша деген жер сонда сөйтіп ана кім түсіндіреді. Ал енді мына котельниді дейді, мен келсем дейді, ана жайық бұрылып котел сияқтаға деген дейді. Мен сөйте ойлап қалсам дейді, жоқ, біз оны қазып атқанда бір ескі мыс котел тауып алдық дейді, қазақ орыстар. Сосын котельниде содан аталған дейді. Енді шаған деген атауға келейік. Мысалы, Ұлдайып айтады, ол өзі шөптің аты. Ұлдайып айдың, мына шілде айында ұшады ғой. Соның барлығын келтіреді. Ол да бір версия, ол да дұрыс. Кім? Петр Симон Паллас осында бір жақсы жер бар ма деп сұрайды. Сосын Ешкітау деп айтады. Сосын Ешкітауға барғанда бір таңғалдым дейді Петр Симон Паллас. Ельцкий городок көрініп тұрды. Ешкітау тасқалада. Сонда шыққанда бұл өзі ботаник қой. Бір шөпке таңғалдым дейді. Шөптің аты дейді, шаған деп аталады дейді. Сол шөпті бүйдеп жазады. Около предвысокого холма с восточной и северной стороны видны голые холмы из меловатой глины состоящие, на которых находилось много удивительной травы, которые неизвестны. Как она своим видом подобно свернувшись в комок ежу, крепсехта. И по кислому солоноватому его вкусу кислая трава, и эта трава, калмыки называется по-калмыцки шаган, и дейді, по которым калмыки переименовали обе реки шаган. Сонда шаган жаңа шөптің аты. Сосын ол шөп анабасис кретасия деп немен несіп береді, латыншасын. Соған ұқсайды деп береді. Ошаған емес, ошаған деп етеміз ғой. Сол ошағанда, мына шағанда екеуіне ұқсас болып тұр, бірақ мына шаған тікен. Енді осы Петр Симон Паллас жазады. Қалмақта дейді, қалмақта өтпейтін топал сөзді мұқыр дейді екен дейді. Соны шөп мұқыр деп аталады екен де, мұқыр деген сөз, мұқыр деген сөз. Бізде бар ғой. Калмыцкий язык короткий и тупой, весьма хорошо приличествует всему недалекому просторечию рву дейді. Енді қарасаңыз, сай бір ор. Сол жерде өседі екен жаңа мұқыр. Соған мұқыр деп қой. Бізде мұқыр деген жерлер бар ғой. Сонда біз мұқырдың төңірегін, яғни қайдан шыққан біз көріп отыр. Және бір қызығы кім нені көрсетеді? Бұғда тауы. Сол бұғда деген бұл дейтін қалмақтың несі. Үлкен бір әулиесі екен. Соған Далай Лама келді кезінде дейді. Сол жерде түнеген, ол жерде қазақтар тор атпасы үлкен тауларды қалай құрмет күтеді, бұлар да солай құрмет күтеді екен дейді. Мен ол бағдаға бардым, екіге бөлінеді екен дейді. Қасында өзен бар, көл бар екен, бұғда деген тұзды. Сосын малый бұғда, большая бұғда деп бөлінеді екен. Ана атақты күйші бұғда сол жақта дүние келген ғой. Сонда бұғда дегенді біз түсіндік. Бұл да қалмақтың кезінде қалған ізі. Бірақ бір таңғаларлығы, осының барлығы қазақ пен қалмақтың арасында шексіз отырса да, көршілес бір көшпел ұлт болып бір жерді ұстау отырғаны. Енді мен бір жағынан ойлаймын, Нұралы мен Абылайлар неге көмектесіп оларға жасады. Егесі мына дала бос қалады ғой. Сол бір қызық деректер, сол қалмақтар кеткеннен кейін, ол қазақтар тыңдамайды ғой, кең дала орыстар жоқ. Мына жаққа көше берген екен, бөкейге дейін. Көшіп шығып кеткен мына жаққа. Сол туралы көп жазған. Ең сонда бұлар болмағаннан кейін салық алып отырайықшы деп. Енді қалыптан. Сосын Павел патша ұрсат берген екен. А негізі қазақ оны тыңдамаған. Кетіп қалғаннан кейін де өз жақта көше берген. Енді бір таңғаларлығы осы кезде Рычков жазады. Мен сұрадым дейді. Осы жақта бір ескі қалалар бар ма деп. Сонда дейді, Маулимберді деген қала бар. Мә, содан деген Маулимбердіге барады бұл. Бірінші Сағызға бардым дейді. Сағыздан бір күндік жер екен дейді. Қазіргі базар төбенің тұсына келеді. Сол базар төбенің тұсына келген кезде кім Рычковтың сөзін келтірейін, бейдеп жазады. От тех мест в расстоянии одного дня по речке Аты-Уил на урочище, кое киргизцы называют святого Маулимберды, признак старинного города, где до ныне кирпичных зданий 30 до 40 видно. Тут же поднес каналы, хлеба, пашины и огородные места. Значит, был он сегодня хасар. Сонда Маулимберді үлкен қала болған. Соңынан қазыбек Құттымұрады Маулимберді қорымын жазды ғой. Сонда Маулимберді қорымында ескі әулие болғанды. Сонда айналып бойында Маулимберді 18-ші ғасырда барыптыр. Сонда ол жерді бізге туристік кәдімгі үлкен орталық қып қайта ашуға болады. Яғни карта көрініп тұр ғой. Біз кішкене археологтарды мен дәл білмеймін, ол жерді қазды ма, қазбады ма. Бірақ қазатын болсақ, біздің Сарайшық сияқты батыс Қазақстанда ескі қала шығып тұр. Сонда бізде екі қала пайда болып тұр. Сонда Саксинді бір шығарсақ, қазіргі круазерін кетіп батқанда ескі шақарымыз бар. Қазір ол жер керемет халық барып көріп жатыр. Енді үшінші Маулимберді және әулиелі жер. Сонда көріп отырсыздар ғой. Бізде ескі тарихи атауларды біз қалпына келтіріп туристік базаға да біз үлес қоса аламыз. керемет, керемет, керемет. Енді айналып келгенде мына көптеген жерлердің аты сонда ескі еңбектерде қалған. Яғни бір қызығы енді біздің қолымызға жетіп жатқан мына тарихшылар мүмкін қолдар жетер, архивта осы орыс саяхатшыларының хаттары бар екен. Хаттары, күнделіктері. Бір ол ғаламатты, ол кітапханалар жоқ. Мысалы біз кітапханадан алып отырмыз, ол архивта қалған. Егер арнайы батыс Қазақстан топонимиясын қаржыландыратын ұйымдар болатын болса, жеке бір меценаттар, онда осы мәселемен айналысып, біз айналадағы нені шығара аламыз. Түгінде өлеміз. Мысалы, Жаңабек Жақсығалиев біздің тарихшы жазды ғой. Мысалы, Патисөпіне мінәнәй болған, қалай бекітілгені, ол Есей төбе аталған. Мысалы, Есей төбедек қаз толық атайыламыз. Дұрыс, Есей төбе жақсы, мінәнәй әргім, меней деген шыққан айталған. Ол орыстың сөзі ғой енді. Айналып көргенде Рычковтың өзі жазады, ненің қасында менауай болды ғой енді. Орынбордың қасында. Мына жерде де менауай болды, кішкентай менауай. Енді Есей төбеміз өзімізге келді. Қасында Жаңбек Жақсығалиев түгіл жазып көрсетті, қазақ атаулар толыпты. Жаңағылардың баны қалпына келтірсек, біз жаңа Фияфановадан, мына Дарбұлаудан бәрінен де құтыламыз. Бірақ негіздеп құтыламыз. Біз сосын бір нәрсені саспауымыз керек. Яғни басқа жерде тұрса да, осы жаққа келіп қоя аламыз. Егесе ол кезіндегі тың игеру, сосын Сталин дәуірінде келіп қалған атаулар ғой. Сонда біз соларды негіздей аламыз да, сосын біздің қазіргі отырған әкімдеріміз осылай халықтың есінде қалалады. Мынаны ауыстырып кетті, мынаны ауыстырып кетті, мынаны негіздеп кетті деп. Сонда үлкен бір кішкене болса да отарсыздануға біз үлес қоса аламыз деп ойлаймын. Ішкі саясатпен айналысатын азаматтар бұған мән беру керек. Аудан аталған жерлердің әкімшіліктері үлкен маңызы бар. Енді Абекем сөздің тізгіндері тұйықталарысында осы жерсу атауларын, тарихи атауын қайтару не үшін қажет деген бір сұрақ қойын. Ол енді ең басты біздің халықтың санасына бұрынғы атауларды жаңғырту. Ең басты. Мысалы, Орал қаласында әрине қазақтар тұрған жоқ. Қазір қазақтар көп тұрады. Енді жайлап ауысып жатыр барлық. Қантоғайы, мысалы, біздің керемет тағы тарихшы жүреді, жаңабек үнемі айтып жүр. Отарсызданудың бірінші көрсеткіші болатын. Біздер құдайға шүкір қазір ауыстырдық қой бәрін. Тіпті біздің Орал қаласының атында Орал деп қайтаруға толық қақпайды. Мысалы, башқұрттар Башқұрт университетінде дәріс оқимын мен, ана Мүфтехиден Ақмола атындағы. Сонда Орал батыр бұрыннан келе жатқан. Мағжанның өлеңінде. Орал батыр деген кәдімгі біздің тарихи епсіміз. Сол Орал тауы анжақтан, сол Башқұрттан басталады ғой әлгі біздің Жайық өзені. Сонда біз оны Орал деп негіздеп ала алсақ, сонда біз Оралсыттан құтыла аламыз. Әртүрлі бір жаман әдет бар біздің азаматтарда. Бір атаусынса жаңа ананы сынып, мынаны сынып, бәрін толтырып жіберетін. Бірақ олай сынба керек деп ойлаймын. Біз бір жақадан басып, бір жерден қол шығарып, бір атауға тоқтап солай ұсынуымыз керек. Сонда бізде бәрі өтеді. Және Орал деген атау негізделіп келе жатыр ғой. Енді Уральскіден құтылатын уақытымыз болып қалды біздің. Оның қасында Петропавл мен Павлодардан арылу туралы әңгімелер көтеріліп жатыр. Біздің Оралымыз кәдімгі өзіміз Оралымыз. Енді теке дегенде аты бар, бірақ өйтіп ұсынбау керек бізге. Орал деген тарихи атау. Сол келе жатырған біздің батырымыздың аты, үлкен таулар. Сондықтан біз Орал деген атау бәрімізге жағады ғой, оралдық деген. Солай менше үлкен атаулардан, жайлап қасында кішкентай таулардан бастап. Құдайға шүкір жұмыс жүріп жатыр. Оның барлығы адамға рух береді. Әрине, әйтеуір жүріп жатыр жұмыс. Мысалы, қазір Күрлі Өзенінің кентіне барсақ, бір 90% қазақ тұрады ау деп ойлаймын. Ешқандай бір жасасақ, Қырықкөл деп, жаңа Себерековты, Кош-Шайық деп, жаңа Шапыптың демесе, сөйтіп-сөйтіп ауыстырсақ, тіпті ешкім қарсы болмайды деп ойлаймын. Ең басты жергілікті тұрғындармен қазақтардың өзі шығып айту керек. Әкімдерге үстінен айтпау керек, оларды әкімдер ұйымдастырып білу керек. Мысалы, оған мені Жарқынды дәлелі болатын, біздің адам Сағында Юмашев деген Бәйтерек аудан құрметті азамат болып, сол адам расташиды Белеске ауыстырды ғой, бір адам. Жайлап кісілермен сөйлесіп, өз Қазақстанда өмір сүрмейміз. Мынау ұят емес пе? Осы отырмыз, Белестен келіп, қазір Белес құлағымызға сіңді. Керемет атау болды. Бір адамның жасап кеткен еңбегі барса. Солай әр азамат, әр ауылдық әкім өзінен бастау керек. Осы міне сол бір сәтсіз әрекеттер естіп жатырмын. Пугачевты ауыстырғанда ол бірден үстінен келіп айтпау керек. Бірінші үлкен ақсақалдармен жайлап мәжіліс құрып, ал осы ата қалай болар еді, осылай атасақ қалай, Пугачевтан құтылсақ қалай болар еді деп. Сөйтіп, жайлап, анан әкелуге болады. Бүкіл тарихты бұл отарсыздандыру ең басты біздің мақсатымыз. Көп рахмет, Абеке, Ғабит Қайыржанұлы, студиямызға келіп, өлкеміздің тарихын, қазақтың тарихынан көбінесе айтып жатсыңыз. Сол орыстың офицер шенеуніктерінің күнделіктерінде, жазбаларында қалған дүние ол бізге пайдаға сатты қазір. Өйткені олар сол жергілікті атаулардан тұрған жерден алып тұр ғой енді, тарихқа түсіп қой. Қазіргі көрермен бүгінгі әңгімемізде біздің отарсыздануға қатысты мәселеге тікелей байланысты болды. Бұл әңгіме әлі де сабақтай түсеміз. Көріскен күн жақсы, рухымыз асқақ болсын.